Республика күні, тәуелсіздік күні бір күн ғана аталып өтетін береке емес. Ата-бабаларымыз армандаған азаттық күні жыл бойы ел жерде ескеріліп отырса артық етпейді. Қос қастерлі күн Сайрам тұрғын алабында аталып өтті. Бүгінгі бейбіт күн ел ішіндегі ынтымақ бірліктің нәтижесі, тәуелсіздіктің жемісі. Жиында сөз алған қалалық ішкі саясат және жастар істері жөніндегі басқармасының бөлім басшысы мерекенің маңыздылығын сөз етті. Жалпы алғанда әр ұлт, әр халық үшін тәуелсіздіктен артық қасиетті де қымбат ештеңе жоқ деп ойлаймын. Тұғырлы тәуелсіздік еліміздің басына бақ болып қонған сәттен бері егемен Қазақстан түрлі жетістіктерге қол жеткізіп, елеулі өзгерістерді басынан өткізді. Ал бүгін де еліміз алып, құқықтық демократиялық мемлекет ретінде әлемге танылып отыр. Жиын барысында білім саласына тер төгіп жүрген мұғалімдердің еңбегі ескерілді. Оларға арнайы қала әкімі мен ішкі саясат басқармасының алғыс хаттары табысталды. Марапат биігінен көрінген білікті мамандар құттықтау тілектерін жеткізді. Негізі мақсаты жаңағы Қазақстанымыздың осы қазан айында республика күні өтті. Соны тойлау, жылдың соңына дейін тойлап жатырмыз. И алдымызда келе жатқан тәуелсіздік мерекесі соған ұйымдастырылып жатқан іс-шара. Ішкі саясат басқармасына өз алғысымызды айтамыз. Осындай мұғалімдердің мәртебесін көтеріп, қоғамдағы ең елеулі мамандық мұғалім болғандықтан, ұстаз болғандықтан, ұстаздардың қызметін ескеріп отырған осы ішкі саясат басқармасына өз алғысымызды айтамыз. Мерекелік концертке 200-дей алап тұрғындары жиналды. Оларға қалалық мәдениет үйінің өнерпаздары әннен шашу шашты. Сонымен қатар Сайрамның кішкентай өнерпаздары би билеп, көптің көңілін қошқа бөледі. Жиынға келген жұртшылық мемлекеттік мерекенің маңыздылығын сезініп қайтты. Кенжехан Дүйсенбір, Ұлан Рүстем, Нұрлыбек Берікбай, жаңалықтар.